Оқушылар мен ата-аналар үшін Ақжолтай хабар. Оралда Қазақстанда жасалған мектеп формасының таныстырылымы өтті. Отандық өнімнің қандай артықшылығы бар? Сапасы мен бағасы көңілден шыға ма? Динара Жұмабек қызының бейнематериалында. Оқу жылының аяқталғаны кеше ғана, алайда бірер айдан соң мектеп алды қарбалас қайта басталады. Ата-аналар сауда орындарын аралап, базарларды жағалап, мектеп формасын іздеуге кіріседі. Биылдан бастап оқушылар киімі өзімізде өндіріле бастады. Оралдық қос кәсіпкер келіншек Қазақстанда алғаш рет мектеп формасын тігуге сертификат алды. Мектеп формасы біз білетініздей Қазақстанда аз ғана мөлшерде өндіріледі, және көбіне Қытай мен Өзбекстан немесе Қырғызстан елінен келетін 90% жергілікті экономиканы солар құрап жатыр. Біздің мақсат соларға бәсекелес болу, сонымен қатар өзіміздің өнімімізді кең форматта үлкен жоба ретінде өндіру. Қамту жергілікті және республикалық көлемді. Ең бірінші бұл әрине бірыңғай мектеп формасы ретінде ұсынылады. Қазақстан Республикасының министрлігінің стандарттарына сай. Жас ерекшелігіне қарай түрлі дизайнда әралуан үлгіде тігілген мектеп формасын бүгін оқушылардың өздері таныстырды. Жергілікті кәсіпкерлердің әлеуметтік жобасы облыстық іскер әйелдер қауымдастығы тарапынан кең қолдау тауып отыр. Мектеп формасы жалпы неше жыл болса да өзекті мәселенің бірі. Біріншіден сапасы, екіншіден қол жетімділігі. Ең бастысы мен ойлайым бұл отандық өнім. Себебі 32 түрінен киім кешектің 10-ы, соның ішінде мектеп формасы индустриалды сертификациядан өтіп, яғни отандық өнім деген атағын алып отыр. Қазақстанда жасалған мектеп формасы біздің ғана емес, таныстырылымға келген мұғалімдер мен ата-аналардың да көңілінен шықты. Оқушылар топтамасы сұранысқа ие болып, отандық бренд кең танымал болады деген сенім мол. Динара Жұмабек қызы, Талғат Мұратбаев, Саид Самиғолла, Ақжайық ақпарат.